Елімізден ақ тілеуін Қадыр бабамыз қолдап, мейірім шапағатын шашқан Ұбай анамыздың тілегі оң болғай. Құттықтау сөз Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаевқа беріледі. Мен баршаңызды әз Наурыз осы қасиетті күнімен шын жүректен баршаңызды құттықтаймын. Бұл ежелден жақсылық пен жасампаздықты дәріптейтін ұлық мереке. Күн мен түн теңеліп, күллі табиғат қайта жаңаратын әз Наурызды қарсы алуға бабаларымыз ерекше мән берген. Жыл басын ұлыстың ұлы күні деп ардақтаған әз Наурыз береке бірліктің, шынайы жанашырлықтың және өзара қамқорлықтың мейрамы. Мен бүгін ұлыс күнін өздеріңізбен бірге қарсы алу үшін Алматыға арнайы келіп отырмын. Алматы тәуелсіздігіміздің алтын бесігі, халқымызға қайта оралған ұлыс тойын мерекелеу осы қастерлі мекеннен басталды. Алматы қазақ елінің рухани, мәдени және іскерлік орталығы. Зиялы қауымның өнер, білім, ғылым, бизнес саласының өкілдері осында шоғырланған. Кешегі қаңтар оқиғалары кезінде алматылықтар зор қауіп-қатерге төтеп берді. Сын сағатта қала тұрғындары нағыз отаншылдықтың үлгісін көрсетті. Біз ауызбіршіліктің арқасында мемлекетімізді сақтап қалдық. Мен шаһарды қалпына келтіру үшін құзырлы органдарға нақты тапсырмалар бердім. Алматы өркендету және жергілікті жұрттың тұрмыс сапасын жақсарту менің айрықша назарымда. Баршаңызға мәлім, мен осыдан бірнеше күн бұрын халыққа жолдауымды жарияладым. Елімізді түбегейлі жаңғыртуды көздейтін ауқымды реформалар ұсындым. Саяси реформалар мемлекеттік басқару жүйесін өзгертуге бағытталған. Шын мәнінде жаңа Қазақстанды құру дегеніміз тек мемлекет аппаратты жаңғырту емес. Бүкіл қоғам, әрбір адам өзгеру керек. Әр азамат еліміздің өркендеуіне өз үлесін қосуға ұмтылуы қажет. Бүгінгі алмағайып, құбылмалы заманда береке бірлік және тұрақтылықты сақтай білу өте маңызды. Осыны әрқайсымыз терең түсінуге тиіспіз. Сонда ғана болашағымыз баянды болады. Қазір біздің алдымызда зор міндеттер тұр. Және ақымды жұмыстар бар. Оны жүзге асыруға алматылықтар барынша атсалысады деп сенемін. Қала тұрғындарына аманшылық тілеймін. Дорогие алматинцы, я рад, что в праздничные дни нахожусь вместе с вами в нашем любимом городе. В этом непростом году каждый из нас встречает Наурыз мейрамы с особыми надеждами и верой в лучшее. В январе
наш город принял на себя основной удар бандитов и террористов. Погибли и пострадали невинные люди. Нанесен огромный ущерб городской инфраструктуре. Но алматинцы, я признателен вам за это, не дрогнули перед лицом невиданной угрозы нашей государственности. Вы сплотились в критический момент, с вами была вся страна. Благодаря единству и солидарности нашего народа мы преодолели это суровое испытание. Впереди нас ждут масштабные реформы. Впереди строительство нового Казахстана. И вместе с вами, с молодежью, мы обязательно построим эту новую страну, новый Казахстан, вторую республику. И у нас все получится. Бір ел, бір халық болып, жаңа Қазақстанды бірге құрайық. Алдымызда тұрған ауқымды міндеттер бар, көп жұмыс бар. Сондықтан бәріміз бірге, бір ел болып, осы міндетті атқарайық. Құрметті жастар, бірге болайық, бірге жұмыла еңбек етейік. Тұғырым мағым, бірлігі бекем еліміз жасай берсін. Қазақстанымыз жасай берсін, мәңгі болсын, жаңа Қазақстан құтты болсын. Әз Наурыз құтты болсын. Баршаңызға аманшылық тілеймін. Бақытты болсын. Бақытты болыңыздар. Мен оған кәміл сенемін. Кезіктенше. Қадірлі Қасым Жомарт Кемелұлы, ізгі тілегіңізге мың мәрте алғыс. Мереке құтты болсын! Жаса Қазақстан! Баршаларыңызды ұлық мерекемен шын жүректен құттықтаймыз. Шаңырағымыз бейік болсын. Көгімізден көгіршін кетпей, тәуелсіздігіміз баянды болып, еліміз аман, жұртымыз тыныш болып, қашанда мәңгі бейбіт ғұмыр болсын. Сіздерді тағы да бүкіл қазақстандықтардың атынан шын жүректен Әз Наурыз жаңа жылымызбен құттықтаймыз. Мереке құтты болсын.